Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Үкімет баға саясатын араласпақ. Елімізде 24 көтерме тарату орталықтары салынғалы жатыр. Екеуі Алматы облысында. Біз сауда логистикалық инфрақұрылымды дамыту бойынша үкімет қабылдаған шараларды қолдаймыз. Маусым аралық кезеңде қан қамысын өңдемек. Көксу қан зауыты жаңа желіні іске қосып жатыр. Қазіргі мощности біздің зауытқа дайындап отырған. Суткісіне 300 тонна қан шығаруымыз керек. Береке бірліктері өзгелерге өнеге. Райымбек ауданында 669 отбасына 7,5 миллион теңгеге қаржылай көмек көрсетілді. 32 мыңнан аса маска тегін таратылды. Қазақтың қайсар әйелдері қашанда болсын алғы шептен көрінген, сондықтан да біз бұл міндетті жеңеміз деп сенеміз. Корона дағдарыс мемлекеттегі олқы тұстарды ашып берді. Үкімет дамудың жаңа бағыттарын талдауға мәжбір. Мәселен, елімізде 17 наурыз бен 7 сәуір аралығында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы 4-2% өскен. Нарық қатысушылары төтенше жағдайды пайдаланып, көкөніс пен жеміс-жидек бағасын да шарықтатып жіберді. Бұл жағдай үкіметті шұғыл түрде ұлттық тауарлар өткізу желісін құрып, бағаны бақылаудың жаңа жүйесін құруға итермеледі. Бір тетігін отандық көтерме тарату орталықтары кешенін құру. Жаңа жобаны бүгін үкімет отырысында сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов таныстырды. Өзімізде бар, бірақ ұқсат алмай отырмыз. Елімізде өсірілген жеміс пен көкөністің 19% сапалы сақтау жоқтығынан шығынға кетіп жатады. Қоймалар жеткіліксіздігі 70%. 751 базар бар, оның да 51% талапқа сай емес. Осыған байланысты бүгін үкіметте еліміз бойынша көтерме тарату орталықтарын салу жобасы таныстырылды. Бұлардың мақсаты күзгі жиын терін кезінде бар өнімді сатып алу, сапалы сақтау, кейін жыл бойында халыққа тиімді бағада сатып отыру. Атап өтерлігі осы 24 орталықтың екеуі Алматы облысында салынбақшы. ОРЦ жаңа желі орысшадан қысқарғанда осылай аталады. Жобаға 237,5 миллиард теңге жұмсалмақ. Сәуірде басталады 3 кезең. 2021 жылдың желтоқсанында 24 орталық толық іске қосылуы тиіс. Бірінші кезекте қоймалар Алматы, Павлодар, Түркістан облыстарында салынады. Қауырт қимылдап, күзде ішін биылғы өніммен толтыру міндеттелді. Біздің аймақтағысы екеу. Ұсынылған жер Қапшағай қаласы мен Еңбекшіқазақ ауданында. Көкөніс қоймалары бойынша дефицит қазіргі кезде облысымызда 87% құрап отыр. Бұл жағдай өнімді ерте экспортқа жіберуді және бағаның өсуіне алып келіп отыр. Сондықтан біз сауда логистикалық инфрақұрылымды дамыту бойынша үкімет қабылдаған шараларды қолдаймыз. Амандық Баталыптың қуана қолдауы тегін емес. Аймақта жылма жыл 380 мың тонна ет, 790 мың тонна сүт, 1 миллиард данадан аса жұмыртқа, 60 мың тонна қант өндіріледі. Ал көкөніс пен жемістен түсім 2 миллион тоннадай. Бірақ лайықты қойма жоқтың қасы. Әкім айтуынша өңірде жетіспеушілік 87%. Жалпы бұл бізде ғана емес. Ауыл шаруашылық министрі Сапархан Омаров та елде қоймалар инфрақұрылымы дамымағандығын мойындап отыр. Жекелеген өңірлерде жеміс көкөніс өнімдері мен тамақ өнімдерін сақтайтын қойма инфрақұрылымы жеткілікті дамымаған. Әкімдіктердің алдын ала деректері бойынша республикада жалпы сыйымдылығы 1 миллион 908 мың тонна болатын 1249 жеміс көкөніс және картоп сақтау орны бар. Бұл өндірілген өнімді сақтау үшін жеткіліксіз. Сондықтан сауда және интеграция министрлігінің бастамасына қолдау білдіреміз. Енді тарата кетелік, бас қойма Алматыда салынады, Астана, Шымкент, Семей мен Ақтөбедегісі әмбебап санатында. Атырау, Түркістан, Ақтау мен Талдықорған дағысының міндеті тек сауда. Қалған 15-і облыстарда жинау мен сақтау мен айналысады. Тоғатері екі қойма мен бір сауда орталығы Алматы облысына тиесілі. Жиында Асқар Мамин дереу жер телімдерін белгілеп, құрылыс үрдістерін реттеуге тапсырма берді. Бірінші әкімдіктерге көтерме тарату орталықтарына жер учаскелерін бөліп, оларға қажет инфрақұрылымды жеткізуді тапсырамын. Сондай ақ сауда және ауыл шаруашылығы министрліктері әкімдіктерімен бірлесіп, ауыл шаруашылығы өндірушілерінің өнімді
көтерме тарату орталықтарына жеткізу мәселесін пысықтасын. Айта кетелік, жаңа сауда желісі іске қосылса, көкөніс пен жемістің нарықтағы бағасын 25% төмендетуге мүмкіндік бар, дейді Асқар Мамин. Үкімет заманауи қоймаларды салуға, кәсіпкерлерді ынталандыруға құлқылы. Сала министрлігі салам дегендерге 25% мөлшерде инвестициялық субсидия беруге әзір. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша да жеңілдетілген несиесі және бар. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы. Көксу қан зауыты жаңа маусымға дайындық үстінде. Нысан әкімшілігі былтырғыдан 70 мың тоннаға шикізатты артық қабылдауға жағдай туғызып жатыр. Көксу қан зауыты енді қызылша қантынан бөлік қамыс қантын өндір алады. Жаңа желіні іске қосу кәсіпорынның маусымаралық кезеңде бос тұрмауын көздеген облыс әкімінің тапсырмасы. Қазір қамыс қант цехы салынып жатыр. Техникалар жаңа, жауаптылар ақпарынша монтаж жұмыстары мамырда аяқталуы тиіс. Сырец тростниковый қант шығаратын цехтің бөлімшесі, қазір біздің дайындап отырғанымыз тростниковый сырец. Осы жерден дайындалып, зауытқа қарай жіберіледі. Бұны енді қазіргі мощностьті біздің зауытқа дайындап отырған суткісіне 300 тонна қант шығаруымыз керек. Биыл зауыт тағы жаңара жаңғыра түсет. Қант қызылшасын өңдеу желісі шетелдік жаңа құрал жабдық қондырғылармен жетілдіріле түсуде. Бұл өз кезегінде тәтті түбірді мейлінше терең өңдеп, өнімділік арттыруға сеп. Техникалардың бәрін жөндеу жұмыстарын бастап жатырмыз. Қазір неден жаңағы Украинаға заказ беріп жатырмыз саймандарға. Себебі біздің жаңағы қант қызылшасын қабылдайтын техникаларымыздың бәрі ескі, соған жаңағы құрал саймандар алуға келісім шартқа отырып отырмыз қазір. Көксу қант зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі былтыр 233 мың тонна қант қызылшасын қабылдаған. Биыл 300 мың тонна қабылдауға қауқарымыз бар, дейді директоры. Жыл санап модернизациядан өтіп, жаңарып жатқан алып кәсіпорынның межелері де жаңа. Рахат Рахымжанов, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 29 мың жаңа жұмыс орны құрылмақ. Аясында 15 мың адамды жұмыспен қамту көзделген. Осыған байланысты облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы жұмыс берушілермен бейне байланыс жасады. Мамандар кәсіпкерлерге электрондық еңбек биржасы порталын қолдану жайын түсіндірді. Яғни жұмыс берушілер өздері бос жұмыс орындарын тіркеп, оған қажет мамандарды тарта алады. Яғни енді еңбек.кз бағдарламасы арқылы кез келген жұмыссыздың онлайн анкета толтыру арқылы жұмысқа орналасуға мүмкіндігі бар. Бүгінге дейін бұл сайтқа жеке тұлғалардан 500 өтінім келіп түскен. Жұмыспен қамтудың жол картасы арқылы жұмыс берушінің өзіне қажет кадрге тағайындайтын жалақысы 85 мыңнан кем болмауы тиіс. Жұмысқа алған адаммен электрондық түрде келісім шарт жасалу керек. Және оны жалақысы кіргізу керек. Сонымен қоса, олар өздерін жаңағы қандай қызметкер керек екенін, он қандай талапқа сай болу керек, білімі қандай болу керек, жұмыс өтілі қандай болу керек, соның бәрі мәліметті соған енгізсе, бізге де жеңіл, ол кісілерге де жеңіл болады. Бұл барлығы атқарып жатқан жұмыс, ол жұмыссыздық деңгейін өсірмеу, және жұмыссыз азаматтарын санын азайту. Облыста карантин режимі жеңілдетілді. Бүгіннен бастап өңірдегі авто қызмет көрсету, хим тазалау, заң саласы, екінші деңгейлі банктер мен құрылыс заттарын сату орындарының жұмысы жанданбақ. Аталған нысандар тек белгіленген уақытқа дейін жұмыс істеу керек. Мұнан бөлек балалар ата-анасының қарауымен серуендеуге рұқсат, бірақ арақашықтық пен масканы режимі сақталуы тиіс. Ал қоғамдық көліктермен әзірге тек саяжайларға ғана қатынамақ. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов пен облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетовтер мәлімдеді. Ақпарларынша пандемияның шарықтау шегі 25 сәуірде тіркеліпті. Қазір күннен күнге қауіпті инфекция жұқтырғандар саны азайып келеді. Мұндай қарқынмен облыстағы карантин енгізілген аумақтарда кезең-кезеңімен жеңілдету шаралары енгізілетін болады. Айта кетейік, бүгін облыста коронавирусты жұқтырған дар саны 100-ден асқан.
карантин жабылған ауылдық қалалық мекендерге қатысы жоқ олана. Ембекші Қазақ ауданында бар, Кербұлақ ауданында бар ондай нысандар, Қарасай ауданында бар, Жамбыл ауданында бар және Іле ауданында бар. Ондай жерлерге бұл жәнегі босаңсу режимі қолданылмайды. Қарасай ауданында COVID-19 вирусына қарсы шаралар жалғасуда. Қауіпті індеттің алдын алу, бір жолы дезинфекция жасау. Осы ретте аумақта апта сайын 10 ауылдық округтің 50 мың шаршы метрі дезинфекцияланады. Бұл жұмысқа айына 1,5 миллион теңге қарастырылған. Ал COVID-19 вирусмен күресіп жатқан науқастар аудан орталығы Қаскелең қаласындағы жұқпалы ауруханада жатыр. Аталған елді мекенде санитарлық тазалау жұмысы ерекше назарға алынған. Мұнда аптасына 3 рет зарарсыздандыру жүргізіледі, 20 мың шаршы метр қамтылады. Қоғамдық орындарға тиісті шаралар жүргізу үшін арнайы дезинфекциялық қоспалары бар заттар қолданылып жатыр. Қиын кезде жұрт болып жұмылу қажет. Кешегі президент мәлімдемесінде аталып өтілген маңызды міндетті нарынқолдықтар да қолдайды. Райымбек ауданында бүгінде 32 мыңнан аса маска тігіліп тұрғындарға таратылды. Аудан еріктілері қолға алған игі шара әлі жалғасады. Сонымен қатар біз біргеміз акциясы аясында 669 мұқтаж отбасына 7,5 миллион теңге шамасында көмек көрсетілді. Балжан Омарова зейнеткер ұстаз, жасы 70-ке жақындаса да осынау күрделі кезеңде үйінде құр қарап отыра алмапты. Аудандық әйелдер кеңесінің үндеуіне үн қосып маска тігуге білек сыбана кіріскен. Еңбегіне ешқандай ақы сұрап жатқан жоқ. Ел амандығы үшін ортақ қауіпсіздік бәрінен маңызды. Мұндайда бәріміз бірге болуымыз керек, дейді қарт ұстаз. Мына болатынай деген мата екі қабаттап тігеміз. Мен үтіктеп, мынандайғып қаттап беремін, оны екінші адамға өткіземін. Содан кейін барып, олар арғыдай жұмысын жалғастырады. Енді істейім деген адамға жұмыс көп қой. Сондықтан біз осы індеттен аман-есен құтылсақ екен деп тілеулес болып, қыз-келіншектер осыны бастап тігіп жатырмыз. Нарынқолдағы ерікті аналар 20 наурыздан бастап аудандық оқу өндірістік комбинатында бетперде тігуді қолға алған. Қажетті материалдарды аудан әкімдігі жеткізіп беріп отыр. Мұнда екі ауысыммен 20-дан аса ақжаулықты күні-түні тынбай тер төгіп жатыр. Мұндағы тігіншілердің қолынан күніне дәл осындай маскадан 500 данасына дейін тігіледі. Мұндай бетперделер аз қамтылған отбасылары, көп балалы аналар сияқты әлеуметтік топтағыларға ғана емес, барша ауыл тұрғындарына таратылып беріліп жатыр. Тіпті көшеде маскасыз жүрген азаматтарға да ұстап алып, осы маскіден 2-3 талынан үлестіреміз, дейді мұндағы тігіншілер. Нарынқолдықтар, Шалғай өңірде жатырмыз, бізде наурудың беті аулақ деп немқұрайдылық танытып отырған жоқ. Осыған дейін 32 мың данадан аса маска тігіліп, аудан тұрғындарына таратылыпты. Ал бұл бастама алда қарқын алмаса бәсеңдемейді, дейді егістің басы қасында жүргендер. Біздің қолымызда қазір ақматалар, осы маска бетпердеге керекті заттар 800 метр алынған. Әлі де осы жұмысты жалғастырамыз. Қазақтың қайсар әйелдері қашанда болсын алғы шептен көрінген, сондықтан да біз бұл міндетті жеңеміз деп сенеміз. Бұған қоса Райымбек ауданында біз біргеміз акциясы да қызу жүріп жатыр. Ауылдағы аз қамтылған көп балалы отбасылар мен барлық мұқтаж жандарға көмек көрсетілуде. Ауыл кәсіпкерлерінің осындай қайырымын көрген жанның бірі Гүлназ Абайқызы, 6 баланың анасы. Жарлыға жақ әлсізге демеу болған ізгі жандарға айтар алғысы шексіз. Үш қыз, үш ұл бар. Жолдасымыз өзіміз қамтумен, өзіміз жұмыс істейді. Өзіміз мына баламызбен үйдеміз. Нұр Отан партиясына, ауыл әкімдеріне рахмет. Рахметімізді айтамыз. Осындай қиын кезеңде бір-бірі қолдап, бәріміз бірге осы міндетті жеңіп шығамыз. Қиын кезеңде айналасындағылардан қолдау көріп жатқан аудан тұрғындары аз емес. Ал апатпен күресуде өңір атқамінерлері де аянып қалып жатқан жоқ. Жалпы біз біргеміз акция саласында адам бойынша әлеуметтік жағдай өтімен 669 адамға 7,5 миллион теңге көлемінде азық-түлікпен қамтамасыз етілді. Бұл жұмысты бір ары қарай жалғастырамыз. Ауданның кәсіпкерлері, аудан тұрғындары бұған үлкен атсалысып көмек көрсетіп жатыр бүгінгі күнде. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, жетісу арнасы.
Облыс орталығында көмекке мұқтаж жанұяларға азық-түлік пен гигиеналық заттар таратылды. Республикалық «Біз біргеміз» жобасы аясында ұйымдастырылған іске қалалық орман шаруашылығы мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері мұрындық болды. Әлеуметтік көмек алушылар қатарында көп балалы аналар да бар. Шолпан Абилханиева жеті баланың анасы. Жұмыссыз, қаланың әр бұрышынан үй жалдап тұрып келе жатқанына 10 жылдан асыпты. Бар тілегі баспаналы болу. Осындай ауыр кезеңде азық-түлікпен көмек көрсеткен азаматтарға айтар алғысы көп. Мен жұмыс жасамаймын, үйдемін. Бір балам әлі 4-ке келген жоқ. Ал ең кенжем 1 жаста, енді 2 жасқа келеді. Сізге рахмет, әрқашанда осындай жақсылық боп, жаман ауру бәрімізді айналып өтсін, тек қана сізге жақсылық тілеймін. Татьяна Леновада көмекке мұқтаж, әлеуметтік аз қамтылған отбасылар қатарында айына 15 мыңға пәтер жалдап тұрады. Қала тұрғыны жомарт жандар тарапынан жасалған жақсылықтың жанұясы үшін үлкен көмек екенін айтады. У меня трое детей. Хочу сказать большое спасибо за. Менің үш балам бар, қазір барлығы үйде. Айтқым келетіні осындай жақсылықта жарысып жүрген жандарға көп рахмет. Мына қораптан азықтан басқа тұрмысқа қажетті заттарды да көріп тұрмын. Бұл бізге біраз уақытқа жетеді. Май, сүт, қант кәмпиттерін арқалаған еріктілер тобы қаладан қиыр жатқан саяжай тұрғындарына да барды. Ыстығы қыластарын танытып, қолдарындағы азық толы қаптары мен қораптарын ұсынды. Алматы облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы менен біз біргеміз акциясын өткізудеміз. Бұл акция аясында 14 коммуналдық шаруашылық, орман шаруашылығы мемлекеттік мекемелері мен аудандарда көп балалы жанұяларға, аз қамтылған жанұяларға көмек қолын созудамыз. Көмек барысында азық-түлік және күнделікті тұрмыстық қажетті заттарды берудеміз. Орман шаруашылығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері осы сынды шараларды аудандарда да жүргізіпті. Олар облыс бойынша аз қамтылған және көп балалы 153 жанұяға етпен басқа да азық түрлері жеткізілгенін айтады. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Жеңіс жалауының желбірегеніне 75 жыл, сонау 1945-тегі сұрапыл соғысқа Жетісу жерінен 120 мың адам аттаныпты. Соның 50 мыңы елге аман оралды. Ел үшін ерлік көрсеткен ерлердің бүгінде 64 ғана арамызда. Бірі Үштөбелік Тұрарбек Ахметченов. Ұлы жеңіс күні қарсаңында тілшіміз қарт майдангермен сұхбаттасып, қал жағдайын сұрап қайтты. Германияда Берлинде болдым. Соғыс болып, біскенеген сонда болып, содан қайттым. Жастығын ұрлаған сұм соғыс небәрі 17 жасында Тұрарбек Ахметченов әскер қатарына алынады. Отан алдындағы борышы сол кездегі арпалысқа тура келеді. Жас жауынгер майданда қан кешіп, фашистік Германияға қарсы ұрысқа қатысты. Әйгілі маршал Жуковтың қарамағында артиллерист болып, ерлігімен танылды. Жауды қуып, қалаларды азат етуге атсалысты. 75 жыл бұрынғы қанды қырғын неше жыл өтсе де санасынан әлі өшкен жоқ. Қанша ауыр болса да сол күнді күрсініп еске алады. Енді мұндай қайталанбасын деп батасын берді. Өркендетіп өстіріп, қалқы жақсы болса кен, еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын, қалқымыз аман болсын, тыныштық берсі Құдайым, Алла өкбер. Қарт майдангер Ақсу ауданының тумасы 1947 жылы елге аман есен оралып, елмен қатар еңбекке араласты. Шаруаның ебін білген жас совхозда жүріп, қой қоздатты, зеңгі баба төлін асырады. Кейін өз алдына шаңырақ көтеріп, 6 ұл, 4 қыз өсірді. Бүгінде сол ұрпағынан 36 немере 50 шақты шөбересі бар. Қазіргі күні ғасырға жоқтаған қарияны кенже ұлы қарап отыр. Адам маған соғыста қай жерде жүргенін айтады. Маған өскенде жақсы азамат бол деп айтады. Менің атам соғысқа қатысқан. Осы Қазақстан жерін соғыста қорғаған. Тұрарбек Ахметченов үшін биылғы көктем ерекше. 98-ді еңсеріп, 75 жылдықты тойлағалы отыр. Денсаулығы сыр беріп қалған көрінеді. Жүріс тұрысы ауырсынса да, ұлықтай барған ұрпағының көңілін қалдырмады.
Бүгінгі күні Майдангер ауданда көзітірі бір өзі қалды. Мелеке қарсаңында жергілікті әкімдік өкілдері де хал жағдайын сұрай келіпті. Жай күндері жүздесу бұйыра бермейтін мамандарға ардагер ата өтінішін кенже ұлы жеткізді. Үш жыл болды көмек сұрап жүрдім. Облыс әкімі мамандық қаласы Баталықтан үй сұрағанбыз. Осылай жағы жоқ, дұшылай бағанауай жоқ. Сол көмек үш жыл бойы сұрап жүрміз. Мені өзіне бұл жібереді әкем. Өтініштер жатыр сол облыс әкімде. Жалпы Сұрапыл Майданға Қаратал ауданынан 10748 адам аттаныпты. Тең жартысы майдан даласында қалған, тағы 181-і хабарсыз кеткен. Биыл ұлы жеңістің 75 жылдығын аймақта жалғыз майдангер ғана қарсы алмақ. Кәмшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Шетсу арнасы, Қаратал ауданынан. Талдықорғанда киберспорттан волонтер кап кубок үшін қалалық турнир өтті. Жарысқа 28 адам қатысты. Олар әдеттегідей бір залда емес, әр қайсысы өз үйінде отырып, онлайн жүйесінде ойнады. Футбол бәсекесіне түсіп, үздіктерін анықтады. Асылхан Тарбаевтың киберспортпен айналысқанына 2 жылдан асыпты. Әсіресе виртуалды футбол бәсекесін жақсы меңгерген. Осыдан да болар, ол онлайн режимде өткен қалалық турнирде жеңіске жетті. Волонтер кап кубогын жеңіп алды. Каждый қатысушы өте жақсы ойнады. Жеңіл ойын болған жоқ. Бәрі бір-бірімен арпалысып, бірінші орынға талас өте жақсы өтті. Мен Аякс командасымен ойнадым, Нидерландтық Аякс командасымен. Жалпы 5 ойын ойнадым. Сол 5 ойынын бәрін жеңіп, бірінші орынға елендім. Қалалық турнирде ойыншылар Чемпиондар Лигасы мен Европа Лигасының тұрақты командаларымен өнер көрсетті. Жарыстың өтуіне облыстық жастар мәселелері басқармасы ұйытқы болған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай шаралар әлі де жалғаспақ, өңірлік деңгейге шығару жоспарда. Енді онлайн ойынның жемісін қазір білесіздер, қазір таңда өте жақсы дамыған. Киберспорт оның ішінде елдердің азаматтарының арасында футболға деген қызығушылық өте жоғары. Сонымен қатар енді болашақта шахмат, шашки ойындарын, интеллектуалдық ойындарды қоссақ деген жоспарымыз да бар. Басқа аудан қалалардың азаматтар өтінім білдіреді онлайн режимде. Және де осы арнайы бағдарламаның негізінде біз барлық кестені анықтап ойындарды ұйымдастыратын боламыз. Виртуалды футбол бәсекесінің қорытындысы бойынша қала құрамасы жасақталды. Енді олар облыстық және республикалық турнирлерде шеберлігін сынап көрмек. Жарқын Нұрланұлы, Жасын Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.